Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қасым хан тұсындағы Қазақ хандығының күшеюі. Бірінші сабақ. Аталған тақырыпты 2 сағат меңгереміз. Бүгінгі бірінші сабағымыздың мақсаты Қазақ хандарының мемлекетті нығайтудағы ролін анықтау. Бүгін сендер тақырыпты өту барысында 15-ші ғасырдың соңы, 16-ші ғасырдың басындағы Қазақ хандығының саясатын, Қазақ хандарының мемлекетті нығайтудағы ролін білетін боласыңдар. Қазақ билеушісі бұрындық ханның қызметіне баға бересіңдер. Қасым хан билікке келу себептерін білесіңдер. Қазақ хандығы 1465-1466 жылдары құрылғанын және оның негізін қалаған Жәнібек пен Керей хандар екенін білесіңдер. Жәнібек пен Керей хандардан кейін Қазақ хандығының тағына 1474-1511 жылдары Керей ханның ұлы Бұрындық отырды. Бұрындық хан Сырдария бойындағы қалаларды Қазақ хандығына қаратуға ерекше күш салды. 15-ші ғасырдың соңы, 16-ші ғасырдың басындағы Қазақ хандығы сыртқы саясатының басты міндеті Сырдария бойы аумағына өз билігін орнату болды. Себебі, бірінші, Дешті Қыпшақта ерте кезден қалыптасқан мал жайылымдарын пайдаланудың тәртібін қалпына келтіру болды. Екінші, Қазақ хандығы үшін сыр бойындағы Сығанақ, Созақ, Отырар, Яссы Түркістан және тағы басқа да қалаларын үстінен өтетін сауда керуен жолдарын өздеріне қарату. Үшінші, ортақ бір тілде сөйлейтін көшпелі тайпалардың басын қосып, тұтас этникалық аймақты қалыптастырудан тұрды. Бірақ, сыр бойында қалалар үшін Қазақ хандығына қарсы Әбілқайырдың ұлы Мұхаммед Шайбани және оның ұрпақтары Қазақ хандарының басты қарсыластарына айналды. Мұхаммед Шайбани атасы Әбілқайырдың шығыс Дешті Қыпшақтағы билігін қалпына келтіруге ұмтылды, бірақ қалпына келтіре алмады. Әскери жорығы нәтижесінде ол Сығанақты басып алады, бірақ оның жетістігі осымен аяқталады. 1510 жылы Сығанақ түбінде Керейдің ұлы Бұрындық және Қасым Сұлтандар әскері Шайбаниқтарды жеңеді. Атақты тарихшы Мұхаммед Хайдар Дулати тарихи Рашиди еңбегінде Бұрындық туралы былай жазады. Бұрындық хан үздіксіз күреске толы кезеңде ел басқарды. Әскери жорықтарды өзі бастап, шайқаста бірнеше рет жараланды. Ол Керей мен Жәнібектің өсиеттеріне адал болды. Ол негізін салған мемлекетті сақтап, нығайтуға тырысты. Бұрындық хан 30 жылдан астам уақыт бойы хан болды, бірақ жоғары билікті өмірінің соңына дейін ұстап тұра алмады. 1509-1510 жылдарына қарай Бұрындық хан саналса да, Жәнібектің ұлы Қасымның ықпалы беделі зор болды. 1511 жылы Қасым Сұлтанды ақ кигізге көтеріп, хан сайлады. Ал енді оқушылар, тақырыпты қалай меңгергенін анықтау үшін сендерге сұрақ. Бірінші, Керей ханның ұлы Бұрындық билік еткен жылдарына таңдар. Екінші, Мұхаммед Шайбани мен Қазақ хандары арасында үздіксіз күрес не үшін жүрді? Үшінші, 15-ші ғасырдың екінші жартысында Қазақ хандығын нығайып, оның аумағын кеңеюіне ықпал еткен қандай оқиғалар? Тапсырмалар беріледі. Қазақ хандығы құрылғаннан кейінгі қандай жағдай орын алды? Орын алған өзгерістерді бек көрсетіл тұрған диаграммаға жіктеу керек, себебін түсіндіру керек, бір-бір дәлелден. Екінші тапсырма – кестені толтыру. Көріп тұрғандай астында дескрипторлар берілген. Үй жұмысы 170-171 беттегі 1-2 тапсырмаларды орындау. Тапсырманды орындап, WhatsApp номеріне жіберу сұралады. Кері байланыс комментарий арқылы беріледі. Қосымша білім алу үшін сілтемелер беріліп отыр. Назарларыңызға рахмет.